Сәлем сәлем достар, мен Мархабат. Қазір Майнкрафтта осындай жаңа нелер шыққан, біз соларды тексеріп көрейін деп жатырмыз. Қандай жаңа? Просто мен мына шеттен мынаны көрем. Қазір садақ, осындай пышақ деп тұр. Ал кеттік. Мен садақты алып, ана ортасына тигізейін. Алыстан. Көрейікші. Ана ортасына тигізіп. Тигізе аламын ба? Тоқта. Дәлдейміз, дәлдейміз, дәлдейміз. Так. Е, тигіздім, дәл ортасына тигіздім, достар, дәл. Әшейін тигіздім, енді алыстан тигізейінші. Кіргізбей жатыр ғой. Не, тоқта, болмады. Емес. Дәл ортасына тигізу керек маған. Ей! Ей, бұл не отыр мына? Ей, шақас, миды ашытып жатыр мынау. Кәдімгі шыққан ба? Кәдімгідей шыққан. Бірақ құрастырмақса ше. Құрастырмақ әкесі бүкіл бұл жауап. Ей, тоқта тұршы. Сен айтып қой. Сосын екеуміз құрастырамыз. Ал құрастырылмаса ішіндегі анандай айна бар. О, деп айна қырамыз да, кімге түседі, соның көтінен біте береміз. Жай, жай. Ой, шақ қой мынау. Сен айналдырғыш бар ма? Лақтыр. Мә, достар, лақтырдықшы. Алынса сен бүгін ауыл ғой. Қайсының көзі жабылмасындар сол күйінде. Қайсының екеуінде ма? А, сары. Лақтырып алды. Тиген жоқ. Тиген жоқ. Тиген жоқ. Қайсысы ортасына тиді? Ортасына әлі тиген жоқ па не? Тиді анау екен қайта. Тиші осыдан тисең. Әкем, анау енді неғып мынау да, қақтық. Тигіземін. Дәл ұшынан. Ей, жын мынау. Ой. Ей, екеуі. Мә, әшейін тигіздім, достар. Тигіздім, ағай. Ей, мынау бұзылып кетті. Майнкрафтта бәрібір бар. Мынаны қайтадан көрейікші, достар. Мынау қандай екен? Е, достар, түсіндім. Қараңдар, достар, мынау, мынаның қазір тоқта. Мынаныкін аламыз. Аны. Ой. Соны айдын апарамыз. Сен ал, шығара бер. Көрдіңдер ма? Мынаның, мынау осындай пышақ жасайтын ше, осының ана дос, ана осының андай жасайтын да мынау екен да. Ана пештікі. Алмайды ғой. Ал, мынау. Тоқта, қайтта. Тоқта. Алмайды ғой. Қараңдар, достар, мынанікі мынау. Қараңдар. Қарашы, мына жаққа жасайықшы. Таң қояйық та. Әзән. Былай. 1, 2, 3, 4, 5. Міне, достар, қараңдар. Азан. Қараңдар, көрдіңдер ма, достар? Әрқайсысының ішіне кіріп шығамыз. Қалай болады? Ал енді мына шетке қайырмасы. Қайырмасы ол пеш. Қараңдар. Қара, мына айнауыш. Әкесі де жүргізсін да. Мен де бүйтіп ұстайсың да. Нормально. Көрдің бе? Кәдімгідей айнауыш. Мынаны алсақ. Мынаны Ал, давай бастаймыз. Мынау кәдімгі пеш. Сосын одан кейінгі пеш. Кейін. Сосын тағы бұрынғы замандағы пеш. Мынау бұрынғы замандағы пеш. Мынау да бұрынғы замандағы пеш. Мынау. Бұл мұсылман деген бір бәсейтін. Ей, қараңдар, достар. Мынау ортасынан күйе шығып жатыр. Өйткені бұл бұрынғы заманда біреулер істейді ғой. Андай істейді. Ал мынау да бұрынғы замандікі. Мынау бұрынғы замандағы пеш. Қараңдар, достар, қазір мен отын саламын. Қалай бұлардың оттары қалай жанады? Сонда бұрынғы замандағы оттар. Соны тексеріп көрейікші, достар. Қалай жанады оттар? Тағы біреу керек. Қайда, астына ма? Бір ет па, ананы салып қою керек қой, короче. Иә, ет па, сондай салып қояйықшы. Не саламыз? Мына жақта ет бар ма? Ет, міне, ет бар екен. Бірақ олар піскен ғой. Піскен бұлар, иә, піспеген салу керек бізге, піспеген. Піспегендері ол жақта ет, Піспегендері. короче. Міне, піспеген. Піспегенді салайықшы. Қалай жанады? Е, былай жанады ма? Вау, әдемі ғой пісіп жатқаны. Енді арғысы қалай екен? Бірақ онша пісе ма? Мен мынаусын көрейікші, достар, қалай жанатынын. Бұл жанып жатқан жоқ. Керісінше саламыз бөлді. Ана. Ана астына. Де? Тоқта. Ну, жанбай жатыр ғой мына пеш. Әлде істемей ма? Істемейді мынау. Әлде көмір сала ма бұған? Көмір салады, иә. Достар, көмір салады, ағаш емес, көмір. Көмір бірақ осы жерде бар ма өзі, жоқ па? Көмір салады екен ғой, бәсе. Мен түсінбей Көмір жақта. жатырмын. Мынау болу керек, или мынау, или мынау Ей! көмір. Ей, не істеп кеттің? Көмірді ауыстырып жібердің ғой сен. Көмір, мына. Дай көрейікші. Жанбайды бұған. Мынаған жана ма? Жанбайды. Жанбайды мынаған, достар. Ей, мынаған ше. Мынау не? Ей, түспейді мынау. Бірақ мына түспейді. Бірақ мына пештерді айтсай, достар, қандай әртүрлі пештер. Мынаның қалай жанатынын көрдік. Ал енді мынаны көрейікші, не істейді бұлар? Мынаны барлығымыз білеміз. Ха, мынаны. Ал мынаусы енді білмей жатырмын. Не мынау? Не істейді бұған? Карта сала ма? Карта істейді. Карта істеп көрейікші, достар. Мен өзім карта жазып сөйтіп істейінші. Қалай жасайды карталар? Әлде. Осыны аламыз, и потом тағы. Мен мына жақтан бір қағаз алсайықшы, бір тағы бір қағаз бар еді ғой біздің өзімізде. Осыны алып көрейік. Бірінші осы қағазбен жұмыс жасап көрейік. Достар, мына қағазды аламыз. Карта сызамыз. Карта сыздық, достар, карта сыздық, міне. Ашамыз. Е, карта сыздық, достар, карта, кәдімгідей карта сыздық. Ал енді әшейін карта сызайық. Міне карта сыздық, достар, тағы. Міне, достар, карта сыздық. Е, мынаны білдім мен, мына карта сызатын. Бұл түсіндім, сыздым мен мынаны. Енді басқасын көреміз, достар. Мынаны, несі мен мынаны білмей жатқан едім, мынаусын. Енді мынаусы кірмейді бұған, дым емес. Мынаусын көрейікші. Бұ да мынаны білмей жатырмын енді. Не істейтінін. Бұ балға. Балғамен ұра ма әлде? Тақ-тақ еткізіп пышақты алайық мына жақтан, балғамен пышақ. Кирка алайық әлде, кирка алсақшы. И мына жақтан не істейтін едік өзі? Анау жителдер қалай жасайтын еді осындайды? Изумрудтан жасайды, иә? Мына. Мен мына жақтан изумруд алып, жителдер жасайтын. Алда кетіп, достар, мына жақтан жителдер жасайтын. Е, мына болмайды дейді ғой, достар. Неғып болмай жатыр? Мен түсінбей жатырмын. Мынау ше, мынау кірмейді маған. Мыналар әлі ашылмаған. Достар, мынаны түсінбедім, бірақ мынаны түсіндім. Мына мынада карта жасайды, иә? Картаны жасай аламын. Сонымен, достар, келесі видеоны көріңіздер. Лайк басып, пікір қойыңыздар. Сау болыңдар.